Еліміздегі уран кен орындары қараусыз қалған. Сенатта атом энергиясын пайдалану туралы заңға енгізілетін өзгерістерді талқылау кезінде депутат Сергей Ершов осы мәселені көтерді. Айтуынша, Ақмола облысына қарасты өңірлерде уран кендері ашық-шашық жатыр, ешқандай күзет қойылмаған, бақылау жоқ, ескі техникалар кен орында қалған. Ал жақын маңда халыққа радиациялық қауіптің қаншалықты зиян екені айтпаса да түсінікті, дейді сенатор. Мы задавали эти вопросы вашим. Біз бұл сұрақтарды орынбасарларыңызға, қарамағыңыздағы қызметкерлерге қойған едік. Өкінішке орай, ешқандай жауап ала алмадық. Радиациялық қауіпсіздікке қатысты осы мәселені қалай шешуге болады? Законе есть нормы. Заңда радиациялық, ядролық және ядролық физикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету нормалары бар. Соның шеңберінде тиісті шаралар жүргізіледі. Сіз көтеріп отырған мәселемен ескертулеріңізге қатысты рұқсат етсеңіз, мен жазбаша түрде жауап беремін.